голубцы жасау. Капустаның астындағы осындай жерін кесіп тастаймыз. Сосын күрішті аламыз, оған су құямыз да, шала пісіріп аламыз. Содан кейін капустаны аламыз да, қайнаған суға салып қоямыз да, осылай қабығын жібітіп аламыз. Фаршты аламыз. Фарштың үстіне күріш саламыз. Енді фаршыңыздың қанша килограмм фарш саласыз, соған қарай күрішті мен көз мөлшермен саламын. Осылай араластырамыз. Үстіне дос себеміз. Өзіңіздің по вкусу себесіңдер. Сосын бұрыш себеміз үстіне. Біздің үйдегілер аш ұнатпайды, сосын мен бұрышты аз себем. Капустаны осылай шала пісіріп аламыз да, бетінгі қабықтарын жайлап аламыз. Осылай аламыз. Және шала піскен түрі болса, қайтадан қайнап атқан суға салып жібереміз. Бүктетін алдында осылай мына қатты жерлерін кесіп тастаймыз. Осылай кесіп тастаймыз. Ол дегеніміз жаңа бүктеген кезде бізге ыңғайлы болу үшін. Барлығын осылай кесіп аламыз. Ал енді бүктеуге кірісеміз. Осылай жаңа кескен жағымызды өзімізге қаратамыз. Ішіне фарш саламыз. Фарш саламыз да осылай бүктейміз. Және екі жағын конверт сияқты алып бүктейміз осылай. Енді ораймыз. Ешқандай қиындығы жоқ, барлығын осылай істеп шығамыз. Қайтадан осыны қайталаймыз. Капустаны аламыз. Жаңағыдай артын кесілген жағы өзімізге қаратамыз да, үстіне фарш саламыз. Бірінші осылай әр жағына қарай бүктейміз, сосын жанын конверт сияқты бүктейміз. Сосын орап аламыз. Барлығын осылай істеп шығамыз. Енді сәбізімізді аламыз да, осылай күштен өткіземіз. Міне өткізіп алдым күштен. Бұл бізге астына қуырған кезде гарнир ретінде жағынан асты жабыспау үшін пайдаланамыз. Сұйық майды құямыз, қызып тұрған отқа ысымызды қойып, ішіне жаңағы сәбізден кішкене салып қуырып аламыз. Қуырылған сәбіздің үстіне өзіңіздің қалауыңызша дәмдеуші қосуға болады. Және қуырылған сәбіздің үстіне осылай қойып шығамыз голубцаларымызды. Бір қабатты осылай қойғаннан кейін үстіне тағы да сәбіз себеміз. Мен тұзды көз мөлшерімен сеуіп жатырмын. Сізде солай көз мөлшерімен сепсеңіз болады. Және міне екінші солай салды, үстіне тағы да сәбізді салып шығамыз. Болғасын осылай суды құйып 50 минут пісіреміз.